Адам миы нейрондар деп аталатын 100 миллиард нерв клеткасынан тұрады. Нейрон сияқты қозатын, тіпті организмнің басқа да 200-ге жуық қозбайтын клетка типтерінің ішкі жағы мен сыртқы жағында әрдайым иондар айырмасы болады. Тыныштық күйіндегі нейрон плазмалық мембранының ішінде теріс, ал сыртында оң зарядталған. Бұл тыныштық потенциалын екі сәулелі катодты осциллографпен өлшеуге болады. Микроэлектрод ұшы оксоплазмадан өткенде осциллограф сәулесі минус 70 милливольтты көрсетеді. Тыныштық потенциалы екі факторға тәуелді. Біріншіден ол плазма мембранасының екі жағындағы натрий мен калий иондарының электрохимиялық градиенттерінің болуына байланысты. Әдетте натрий иондары нейрон сыртында, ал калий ішінде көп болады. Екіншіден, трансмембраналық потенциал натрий мен калий иондарының плазмолемма арқылы концентрациясы көп жақтан аз жаққа қарай өту жылдамдығына байланысты. Осы мембранада арнайы ағуыздардан түзілген иондық каналдар арқылы иондардың пассивті диффузиясы жүзеге асып отырады. Калий каналдарының саны оксоплазмада көп болғандықтан, аксоннан калийдің шығуы натрийдің кіруіне қарағанда 20 есе тез жүреді. Оң зарядталған калий катиондарының аксонда азаюы оның теріс зарядталуына алып келеді. Егер тек калий иондары ғана қозғалса, тыныштық потенциалы минус 90 милливольт болар еді. Алайда калий мен заряды бірдей натрий иондары нейрон сыртынан ішіне қарай диффузияланатындықтан вольтметр минус 70-ті көрсетеді. Сонымен қатар, оксоплазмада АТФ энергиясын қажет ететін натрий-калий сорғылары 3 натрийдің сыртқа, 2 калийдің ішке, яғни концентрация градиенттеріне қарсы активті тасымалын үнемі жүргізіп, тыныштық потенциалын сақтауға көмектеседі.